Тәуелсіздік алғаннан бері Шығыс Қазақстанда 144 мектеп, 27 балабақша және 453 спорт нысаны салынды. Тек соңғы 3 жылда Өскеменде роботохирургия, политравма, ортопедия, пульмонология, офтальмохирургия орталықтар ашылған. Облыстық балалар ауруханасы пайдалануға берілді. Игістер марафоны ұлттық жоба аясында 2000-нан астам әлеуметтік және қайырымдық акциясы ұйымдастырылып, облыстағы 16000-нан астам тұрғынға көмек көрсетілген. Ал Түркістан облысында қайырымды істер марафон аясында жарты жылда 160 мыңнан астам адамға көмек көрсетілді. Әрі бұл бастама бойынша 300-ге жуық шара өткізіліп, 9 мыңға жуық мұқтаж жанға жәрдем берілген. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында ұйымдастырылып жатқан шаралар шеңберінде көп балалы отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға және әлеуметтік жағынан осал топтағы азаматтарға ақшалай қолдау көрсетілген.